Ассалаумағалейкум, достар. Алдарыңызда Hyundai Sonata N-Line, полный комплектация, 2.5 турбо. 2.5 пен шатастырмаңыздар. Қазақстанда даже колесада жоқ на машина. Колесада жоқ. Чисто Кореяда заказбен алдырасыздар. Еще 20 миллионнан жоғары. Міне сіздерге 11 миллион 360 мың теңге тұрады на машина. Под ключ барады, примерно 15 миллиондарға под ключ барады. А так білесіздер, мына машина қанша тұрады? 22, 23, 2.5 турбо, 2.5 турбо. Алып сатқанға да, айдағанға да, Шымкент қаласында болсын, басқа қалада болсын, Алматы қаласында болсын, мынандай машина единственный болып, гүл болып жүресіздер. Айырбақтары оригинал. Так, электронный табло, электронный табло. Йо, бісміллә, кіресіздер. Кожаный салон, красный полосамен N деген жазуы бар. Енді Соната түседі, разбирать ететіндер біледі. Подогрев барлығы жұмыс жасап тұр. Подогрев барлығы жұмыс жасап тұр. Срочно алам дейтіндер жазыңыздар. Кешегі бері барлығы сұрап жатыр мына машинаны. Бүгін ертең өтіп кетеді. Спорт режимге қойсаңыздар, вообще спорт режимде. Қазір көрсетемін сіздерге.